Елде қызылша өсірілетін Жетісу, Жамбыл, Алматы облыстарындағы әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациялардың қызмет түрлерінің тізбесі кеңейтілді. Бұл туралы үкімет премьер-министрдің орынбасары Серік Жұманғарыйның төрағалығымен өткен кеңес отырысында айтылды. Тың бастама айналым қаражатын жеңілдетілген пайызбен толықтыру үшін қант зауыттарын қаржыландыруға мүмкіндік береді. Мәселен, аграрлық несие корпорациясының қант зауыттарына төмендетілген пайызбен берілген кредиттің жалпы сомасы 25 миллиард жарым тенгені құрады. 15 миллиард тенгеге Ақсудағы қант зауытына несие желісі ашылып, Жетісу корпорациясы арқылы 1,5 миллиард қаржы бөлінді. Ал Меркі қант зауытына 10 миллиард тенгеден астам несие желісі ашылды.